мемлекет басшысы Жетсу облысының әкімі бейбіт исабаевты қабылдады өңір басшысы 2022 жыл бойынша аймақтың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші туралы есеп берді алдағы жоспарын таныстырды басымдық өнергәсті дамытуға бағытталмақ бейбіт исабаевтың сөзінше жетісуда қант өндірісі де баса назар аударылмақ 2026 жылға қарай қант қызылшасы ұлғайту отыр президентке қорғас шығыс экономикалық аймағының даму барысы да байында алды мұнда индустриялық парктың құрылысын жүргізу жоспарланып отыр қасым жомарт тоқаев бейбіт исабаевқа ауыл шаруашылығынан өзге инвестиция тарту үшін туризм көлік және логистика салаларының әлеуетін тиімді пайдалануды тапсырды ә, біздің өткен жылы қазан айында президенттің жетісу облысына жасаған жұмыс сапары аясында жұмыс сапарының қорытындысы бойынша берілген тапсырмалардың орындалу барысы жөнінде хабардар еттім мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы саласын одан әрі дамыту оның ішінде қант өндірісі мәселесін басты назарға ұстау жөнінде тапсырма берді ә, және ә, облысымыздағы мақсатқа сай пайдаланылмай жатқан болмаса бос жатқан ауыл шаруашылық жерлерін қайтарып соны экономикалық оборотқа түсіру жөнінде нақты тапсырмалар берді